Бүгін Алматыда «Йос Намадс» фестивалінің екінші кезеңі өтіп жатыр. Қазақ күресі, асық ату, қол күрес және арқан тартыс сынды ұлттық спорт түрлерінен өткізілетін жарыс осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Ерекшелігі оған қаладағы 40-қа жуық сауда базарының қызметкерлері қатысып бақ сынайды. Мәселен, күні кеше ғана өткен фестивальдің алғашқы кезеңінде 200-ден аса адам өзара сайысқа түсіпті. Қатарында қой көтеруден рекорд орнатқандар да бар. Бұл бойынша Нұрдәулет Жексен бірінші орынға ие болса, қазақ күресінен Қажымұқан Өтеулиев қарсылашақ келтірмепті. Ал асық ату бойынша Қуаныш Нұрниязов топ жарған. Мен де бір өзім бағымды сынап көрейін деп, Аллаға шүкір, бүгін жақсы нәтижелер де болды. Осындай сайыслар көп болса екен, еліміздегі жігіттер рухланып, бір шатланып күшті болар ма еді деген ниетте ғой. Бала кезден асықты ойнайтынбыз, сол балалық кезді еске түсіріп, сөйтіп Аллаға шүкір, финалға шықтық. Енді бәріне осындай табыс тілеймін. Жеңімпаздарға арналған жүлде қоры 2,5 миллион теңге. Сондай ақ бағалы сыйлықтар да қарастырылыпты. Ал ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу әрі салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында өткізілген сайыс жастар саясаты басқармасының бастамасымен қолға алынған екен. Енді базар қызметкерлерінің қызығушылығына ие болған фестиваль жоспарға сай жыл сайын ұйымдастырылмақ. Турнирларды ұйымдастырып атқан жастар алдыңғы жылғы осы «Йос Намадс»қа қатысып, мен жұмыс істегім келеді, мен де осындай жастарға арнап жобаларға атсалысқым келеді деген жастар өздері ұйымдастырып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жобаның болашағы өте кең. Осы жылда жоқ дегенде 20-дан астам базарларда осындай әртүрлі іс-шараларды ұйымдастыратын боламыз.